Өзің қалай келдің? Барлығы ойдағыдай болды ма? Жан. А. Мен саған бірдеңе айтуым керек. Айт. Айтсай енді. Короче, шеф сендерді алдап жүр. Ну, не только сендерді, бүткіл елді алдап жүр. Ақшаның бәрін жинап алады да, ертең басқа елге кетіп қалады. Еще өзімен бірге мені де алып кетпекші. Білемін ғой мен оның бәрін. Қалай? Менің атыма документтерді аударған кезде ақ түсініп қойған. Енді нені күтіп жүрсің? Сотталғаныңды ма? Жоқ. Мен өз долямды алып қалып жүрмін. Қалған сумманы сендерге өткізіп жүрмін. Сөйтіп шефімді шетеліне жібереміз да. Екеуміз басқа қалаға кетеміз. Айтқан жерге келдік. Не істейміз? Хорошо. Кеттік. Жан. Алло. Өміріміз кинодағыдай болып кеткен сияқты ғой, ә? Айтпаш. Тура кино ғой. Сен жан жақтан іздеп жатқан шығар. Сен далбайып, атаң басын оған араласасың ба? Сенің ол семьяға қандай шаруаң бар? Өзі қамауға алып келіп ертесінде бүгінге барып кел деп айтатын топассың ба сен? Шеф, ол менің досым. Анасы қатты сырқаттанып қалыпты. Үйінде жалғыз бала. Жағдайына қарай өз жауапкершілігіме алып онға дейін босаттым. Онға дейін? Сағатты қарадың ба қанша екен? Сағат бір болды ғой қазір. Қайда енді ол? Мен оны өзім тауып әкелемін. Тауып алып келесің. Саған 48 сағат беремін. 48 сағаттың ішінде тауып алып келмесең, мен сенің үстіңнен қылмыстық іс қозғаймын. Қылмыскерге қашып кетуге көмектесті деп. Ұқтың ба? Иә. Бар босы. Ұлымау. Жарығымау. Жарығымау, құлымау. Әпке, сабыр сақтаңыздар. Мағжанның арты қайырлы болсын. Жалғызымнан айырылып қалдым ғой. Не болды, Мағжан-ау? Не болды? Түсіндірмайтшы маған. Тағдырын жазған сол шығар. Ей, сендер кінәлісіңдер Мағжанның өліміне. Түбіне жеттіңдер жап жас баланы. Тағы қанша баланы өлтіруге келдіңдер. Сен сияқтыны түрмеде шірту керек. Жоғалт көзіңді, қара бет. Ауылға қай бетіңмен келдің. Табаның жалтырады. Аяғыңды аттап бас бауылға. Құлынымау, жарығымау, дүниеге не тастап кеттің? Кім бұл? Кім? Ғани ғой аға. О, Ғани балам. Ассалаумағалейкум, қалайсыз? Жақсы, шүкір. Өзің қалайсың? Жақсы аман есен. Әпкем больницаға түсіп қалыпты. Қалай болды? Әлі өзгеріс жоқ. Сол реанимацияда жатыр. Мүмкін қаладағы больницаға апарамыз. Ол жағында сұраған әзірше қозғауға болмайды дейді. Рапта күту керек.
Уайымдамаңыз. Тез сауығып кетер. Рахмет айтқаның келсін. Үйге кірсеш, сұрта тұрмай. Жоқ аға, рахмет. Мен жай сізге амандасып кетейін деп келген. Айналайын, рахмет. Жақсы аға. Жақсы. Әкеңе сәлем айт. Ғани, айтпақшы, жалғасты көрмедің бе? Шынымды айтсам аға, мен де оны іздеп жүрмін. Сіз оны көрмедіңіз бе? Соңғы рет кеше ауруханада көріп едім. Ашуланып қу жібергем. Қатты айттым ау деймін. Ғани балам, саған өтініш. Сол балаға көмектеш. Соны ойлайын деп ана шешесі де осы жағдайға тап болды ғой. Әрине аға. Қолдан келген барлығын жасаймын. Рахмет балам. Жақсы. Осында қала береміз ба? Жоқ, бүгінше осында болайық. Ертең қалаға бар. Заттарды реттеп қоямыз. Ай, егер тынышталмаса ше? Тынышталады. Кез келген қиындықтың артынан бір жеңілдік келеді дейді. Сол үшін уайымдама жан. Негізі, сен осы іске қалай келдің дейді? Осыдан 2 жыл бұрын. Дина! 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 Не болды? Ертең бір собеседование шақырсам, қалай қарайсың? Не собеседование ол? Короче, қарашы. Бір жерде жұмыс істеп жүрген бол. И сол жерде презентация құрған. Ертең сенің жадың сол жерге келіп, көріп, егер жұмысын алып жатса, может, кіргізіп жіберемін деп ойлап отқан күшті жұмыс шынымен. Ой, қойшы, менің қолым бос емес. И то менің жұмысым бар ғой. Қайда істеп жатсың сен жұмыс? Детский центрде. Детский центр? Кім ол? Аниматор ғой. Аниматор. И қанша аласың? Графигім 2:2, 15 күнге 140 мың аламын. 140 мың? Жетеді ме сол 140 мың? Жетеді. Студент емеспін ба? Немене жетеді? Киім мен тамақтан ауыспайды десең жетпейді ғой 140 мың деген. Басқа не керек маған? Қарашы. Қарашы, естіші. Өзім үйім бар. Өзіңнің машинаң бар. Неше түрлі елдер, Дубай, Мальдивия, ойлаш. Мальдивия. Түннің ғой, бұл не болса да. Неше түрлі елдерде қыдырасың, демаласың, елістеші өзің. Сен білесің ба, оның барлығында жаңа қыдырып, ақшам көп болу үшін кім болу жұмыс жасау керек? Кім? Кім? Депутат болу керек. Қашан деген бірдеңе болса өзі депутат деп шығасың ба? Енді шындық қой. Шындық болғанда да ешкім сені қинап жатқан жоқ қой жерге. Просто барасың да, өздері түсіндіреді ана жақта адамдар. Ұнаса қаласың, ұнамаса қамайсың. Барасың ба? Барасың ба? Уәде. Сабақ біткесін. Сабақ біткесін. Уәде? Уәде? Уәде. Уәде де. Уәде. Уәде. Неменеге сонша қуандың? Или сендерге адам әкелгендерім үшін ақша төледім? Жарай, просто халықпен бірге деп жатқан ғой. Бірге көтеріліп кетіп ертең группалас болып елестетсе, бірге жүреміз жаңағы елдерде. Мальдивия деп. Міне, қай жерде? Мальдивия. Көреміз, көреміз. Байып кетеді. Я барамын дейді. Болды. Дина. Дина. Қазір біздің лидер келеді. Егер бір түсініксіз бір сұрақтар туындап жатса, ұялмай қысылмай сұрағыңды қойып отыр. Хорошо? Ой, мен не сұрағым болады дейсің? Өзің айтты ғой, тыңдайсың да кетесің деп. Жоқ, егер сұрақтар туындап жатса, жұмыс жайлы түсінбей жатқан жерің болса, ұялмай қысылмай қойып отыра бер. Еш уайымдама. Келіп отырады, амандасады, өзі сөйлеседі. Бәрі жақсы. Таңға адам алып келесің бе? Ой, аға, қайтесің? Жаспыз ғой, аға, жұмыс істеу керекпіз. Не істейсің, аға, басың сұпа қойшы. Аз келеді. Мен дұрыс болған екен. Қызым, түріңе қарасам ақ көңіл, арам ой жоқ сияқты. Менің қызыма ұқсайтын қыз екенсің. Қазір болашағың бар. Елбасы қазір бүкіл мемлекеттің бәрі жастарға көңіл бөліп жатыр. Сендер бар мүмкіндік жасап жатыр. Соңды пайдаланып, басқа мемлекеттік жақсы жұмысқа кірмейсің ба? Аға, жүріңізші, жұмыстан кейін сөйлесейікші. Барлығы жақсы. Еш уайымдамаңыз аға, жарай ма? Әбет тамақ іштіңіз ғой, аға, барлығы жақсы. Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн. Менің есімім Ербол болады. Прическаңыз әдемі екен. Рахмет. Дина, сіз немен айналысасыз? Мен оқимын, плюс жұмыс жасаймын.
өте дұрыс. Болашағыңыз бар екен. Бізде қазір кейбір қыздар 4 жыл осы қалада оқып, одан кейін не жұмыс істемейді, не басқа жерге ізденбейді, ауылына кетіп ата-анасының қолына қарап отырады. Сізде керісінше екен, алға деген мақсат бар, ынта бар. Иә. Қай жерде жұмыс жасайсыз? Детский центрде аниматор болып. Аниматор болып істейсіз ба? Мен де бастапқыда аниматор болып жұмыс жасаған, ол кезде айлығым 27 мың теңге болған. Жүріп тұру ма, квартира ма жетпеген. Сіз грант оқисыз ба? Жоқ, өкінішке орай платныйда. Қазір платныйлар бір 500-600 мың теңге шығар. Сіз енді оны бір айлық жұмыспен жауып тастайтын шығарсыз. Ой, қайдағы? Оны әке шешем төлейді, мен тек соларға көмектесу үшін жұмыс істеп жүрген ғой. Айлығым 140 мың. Шынымды айтсам, ол жаққа қалай кіріп кеткенімді білмеймін. Кездесуге бардық, жұмыс туралы түсіндірді, содан кейін әйтеуір жұмысты бастап кеттім ғой. Білесіз бе, Дина? Қазір Америкада адамдар сағатына 100 доллар, 200 доллар табыс тауып жатады. Дәл сондай жұмыстар компаниялар біздің Қазақстанда да қарастырылған. Мысалға, біздің компания, міне, мынау договорымыз барлығы заңды түрде. Мынау картамыз. Мына карта арқылы сіз біз туристік компаниямен бірге жұмыс жасаймыз. Алтын білезік, сағаттар сатып аласыз. Кейіннен артыңызға өзіңіздің 22 адам тіркейтін болсаңыз, сіз аптасына жоқ дегенде 2 миллион табысқа жетесіз. Ойлаңыз, 2 айдан кейін, 3 айдан кейін сіз ата-анаңызды Меккеге апарып, шетелге апарып қыдырта аласыз. Сонда не жұмыс ол? Бұл жерде ешкімге звондамайсыз, ешкімнің мазасын алмайсыз, жұмысқа да келіп қатты әуре болмайсыз, тек артыңыздан өзіңізге адам қосасыз. Мысалға біздің Елнұрлар аптасына 700-800 доллар табыс табады. Енді ол ең аз дегені. Біздің Елнұрлар жалпы ауылдан келген ғой, ағам бар деп жүре береді. Ақ, звондап отыр, келесі шақыра берейін. Сонда не жұмыс ол? Яғни сіз ешкімге звондап, ешкімді мазаламайсыз, осы карта арқылы жаңағы брендтерді сатып аласыз. Сонда бірден келісе салдың ба? Или туысқандарыңыз санын есептедің де кіріп кеттің ба? Жоқ әрине, бірден келіспедім. Мен ол картаны сатып ала алмаймын, өйткені қазір оған ақшам жоқ. Оны сатып алу үшін бір жыл жұмыс жасауым керек қой. Былай жасайықшы, мен сізге миллион теңге берейін, сіз біздің компанияға жұмыс жасап көріңіз, әрі қарай адам іздеп, адам тауып, мүмкін құтылып қаласыз қарызыңыздан. Ол қалай болады екен, ал егер қарызыңызды қайтара алмай қалсам ше? Сіз ол жағын түк уайымдамаңыз. Мен өзім сіздің қасыңызда жүріп, барлығын көрсетемін, барлығын үйретемін. Сіз бір ай көлемінде менің ақшамнан құтылып, әрі қарай шетелге демалысқа кетіп қалуыңызға болады. Осылай менің компаниядағы жұмысым басталды. Қалай сонда ойланбадың ба? Бірден ол саған ақша бере салатын не деген батпан құйрық деп кішкене ойлануға болады. Енді ол кезде ауылдан келген студентпін. Ештеңені білмеймін. Ақ пен қараны да ажырата алмаймын. Аға, қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Райхан жағдай не болып жатыр? Аға, ешқандай өзгеріс жоқ. Мұнда жата берудің түк пайдасы жоқ. Керісінше күннен күнге нашарлап бара жатыр. Сондықтан қалай да қалаға апарып, білікті мамандарға операция жасату керек. Басының ми тамырлары қысылып қалған. Ал ол операция тегін тұрмайды. Әжептеуір ақшаны керек етеді. Сол жағын реттей берсеңіздерші. Ой, Ғани, қалайсың? Сәлем, сәте. Біздің ауылға да келетін күндерің бар екен ғой, ә? Иә, жұмыстармен келіп қалдым. Ғани, айналайын, маған анау Жалғас деген жексұрын тап берші. Әй, ол оңбаған бар ғой, ә? Менің бар ақшамды алып, зым-зия тайып қалды ғой. Әке шешесі де оңбаған адамдар. Анау шешесінің істеп жүрген анау. Өтірік ауырып больницада жатып алды. Әкесінің тірлігі анау дым білмегенде үйінде жүр. Қойыңыз, олай демеңіз, тәте. Ақшаңыз Құдай қаласа қайтарылады. Өзім де Жалғасты іздеп жүрмін. Бүкіл ауылға жексұрын қылды. Сол Жалғасты тапсаң желкелеп алдыма алып келші. Алғанын желкесінен шығарайын. Болды. Ашуланбаңыз. Бәрі жақсы болды.
Жарай, Данилай. Жақсы. Олай. Аға келетініңізді алдын ала айтпадыңыз ба? Өзім күтіп алатын едім. Ой, жоқ, әуре болып қайтем. Жұмыстарың қалай? Жақсы, шүкір аға. Жүріп жатырмыз. Әпкем қалай болды? Ауырып қалды деп естіп едім. Сол әпкем больницада. Өкінішке орай жағдай нашарлап кетті. Алла шипасын берсін аға. Әумин, айтқаның келсін. Жалғасын хабарым жоқ па? Өткенде сол тергеу изоляторынан шыққан кезде соңғы рет көргем. Ауылға бірге барамыз деп бара алмай қалдым. Жұмыстан шыға алмай. Ауылда бір көстіңдер ғой. Мектепті бітіріп қалаға кеттіңдер. Анасы екеміз қолдан келгенше тәрбие бердік. Неге олай болды? Қай жерден қателестік екен? Іштен етпейді аға. Ер жігіттің басынан не келді, не кетпес. Көмектесеміз ғой. Аға, негізі не шаруамен келдіңіз? Айтуға да ыңғайсыз ба? Сен айып етпе. Үлкен басыммен алдыңа келіп отырмын. Райханға күрделі операция жасау керек. Соған қаржылай көмек бере аласың ба? Жағдай реттелген соң міндетті түрде қайтарамын. Уайымдама. Болмаса процентке бере тұр. Ой, қайдағы процент аға? Бөтен адам емеспіз ғой. Қолдан келгенше берейін. Қартайған шағымызда бір үмітіміз жалғас еді. Анасы екеміз қызығын көреміз ба деп ойлағанбыз. Ал мынау керісінше бүкіл елге қара бет қылып қойды. Уайымдамаңыз аға. Көмектесеміз барынша. Рахмет балам. Сендердің барларың қандай жақсы. Ал егер қаладан ұстап алса ше бізде. Жан, уайымдамыз. Ертең үйге барамыз. Мен барлық құжаттарды реттеп қоямын. Сосын шетелге кетіп қаламыз. Сосын ол жақта барлығы реттелген соң әкешімді көшіріп аламын. Как раз сол уақытта ол кісілердің де реніші басылатын шығар. Жан, негізі шетелге кету проблеманы шешмейміз ғой. Онда не істеймін? Осында қалып сотталайын ба? Күтесің ба мені? Жоқ, әрине сотталмайсың. Шетелге барамыз. Сосын сен айтқандай ата-анаңды көшіріп аламыз. Оларды менімен таныстырасың. Сосын мен олардың сүйікті келіні боламын. Сен қалдың ба тағыда, әкеліп соқма тағыдыр, өзгеріп кетме пландар, жақсы өмірді арманда, қасындағы жыландар.